Саламатсыздар ма? Менің аты жөнім Баймағамбетова Қаршыға Тасболат Анна, жаратылыстану ғылымдары кафедрасының аға оқытушысы. Бүгінгі тақырып Солтүстік Американың гидрографиялық торабының дамуы. Солтүстік Америка материгіндегі өзендер жүйесі. Ол бірнеше алаптардан тұрады. Атлант мұхиты алабы, Тынық мұхиты алабы, солтүстік мұзды мұхит алабы. Атлант мұхиты алабына Миссисипи, Миссури, Йеллоустоун, Плат, Канзас, Арканс, Ред Ривер, Огайо, Иллинойс. Тынық мұхит алабына Колорадо, Колумбия, Апер, Арроу, Лоуэр, Арроу. Солтүстік мұзды мұхит алабына Маккензи, Юкон және тағы басқалары жатады. Солтүстік Америка материгінің ішкі суларына жалпылама сипаттама беретін болсақ, Солтүстік Америка ағын судың жылдық жалпы көлемі жөнінен тек қана Австралия, Антарктида, Африканы ғана басып озады. Солтүстік Америкадағы өзендердің көпшілігі Атлант мұхитына және оның теңіздеріне, ал шамалы бөлігі Тынық мұхит пен солтүстік мұзды мұхитқа құятын өзендер. Тынық мұхит пен Атлант мұхитына құятын өзендердің Кордильер тауларындағы бассейндер арасындағы су айрығы түгелдей дерлік шығыстағы тау жоталары арқылы өтеді. Американың көп жері, Америка құрама штаттарының солтүстік, Канада мен Аляска аймақтары өзендер мен көлдері негізінен қар мен мұздықтардан, ал жаңбыр сулары қосалқы маңыз алатын аймақ болып есептелінеді. Американың бұл бөлігінде көптеген өзендердің ағынын үлкен көлдер ретке келтіріп отырады. Атлант мұхиты алабының өзендерінің ішіндегі ең басты өзені Миссисипи. Бұл Солтүстік Америка материгіндегі ең суы мол өзен болып есептелінеді. Миссисипи атауы бұл үндіс тілінен аударғанда су атасы деген сөз. Бұл өзеннің Миссури саласын қоса есептегендегі ұзындығы 6420 шақырым. Ұзындығы жөнінен дүние жүзінде 3-ші орын алады. Бірақ негізгі өзен өзінің аса үлкен саласына қарағанда едәуір қысқа. Миссуридің Миссисипиге құйғанға дейінгі ұзындығы 4740 шақырым, ал Миссисипидің бұл жерге дейінгі ұзындығы 3050 шақырым болып есептелінеді. Миссисипи су жинау алабының көлемі 3238 мың шаршы километр. Ол Миссури келіп құятын жердің жоғарғы жағына орта есеппен секундына 1900 текше метр, өзінің теңізге құяр сағасында 19000 текше метр су ағызады. Миссисипидің ағын режимі өте күрделі, өйткені ол орасан зор су бассейнінің алуан түрлі табиғат жағдайларының ерекшеліктеріне байланысты болады. Миссисипидің ең басты ірі саласы Миссури өзені. Миссисипи жауын-шашынның мол аймақта бастауын алады. Миссури соңғы ондаған жылдардың ішінде орманды жынысына айырылып бастады. Оның ағын суының мөлшері мен деңгейі ұдайы өзгеріп отырады. Орта есеппен алғанда ол секундына 2000 текше метр су ағып өтеді, ал бұл мөлшердің кейде секундына 17000 текше метрге жететін, кейде секундына небәрі 150 текше метрге дейін төмендейтін кездері де болады. Таулы жерлердегі нөсер жаңбырдан кейін Миссури жазық далаға орасан зор мөлшерде топырақ пен тас алып барады. Сондықтан да оның суы өте лайлы не болмаса қоймалжың болады. Қыста Миссуридің жоғарғы ағысы қатады, ал көктемгі тасқын кезінде бұзылған мұздың жойқын күші көп нәрсені білдіреді. Миссуридің тасуы кезінде көп жағдайда апат болады. Миссисипидің сол жақтағы аса ірі саласы Огайо. Огайо өзенінің ұзындығы 1580 шақырым. Бұл өзен мол сулы, орта есеппен алғанда секундына 7500 текше метр су ағызады. Миссисипиді қоректендіруде үлкен рөл атқарады. Огайо өзенінің суы әсіресе жазғы мұзсын жаңбыр кезінде ерекше мол болады. Ол кезде өзен аңғарында жиі тасқын болады. Миссисипи Огайо құйған жерден бастап ең төменгі сағасына дейін өзгермей бір қалыпты ағады. Ал солтүстік мұзды мұхит алабы өзендерінің ішінде ең ірісі Маккензи өзені. Маккензи өзені Канада мен Солтүстік Америка құрлығының солтүстігіндегі ең ірі өзен. Өзеннің ұзындығы 1738 шақырым, ал бастауындағы Финлей өзенімен қосқандағы ұзындығы 4241 шақырымды құрайды. Атабасқа бастауларынан санағандағы ұзындығы 4600 шақырым болса, үлкен еріксіздер көлінен санағандағы ұзындығы 1600 шақырым болады. Маккензи өзенінің бассейнінде үлкен аюлы көлі де қосылады. Маккензи өзені Солтүстік Америка құрлығындағы ұзындығы жағынан өзі екінші орындағы өзен болып есептеледі. Атабасқа өзені
өзені Маккензи өзендер жүйесіне кіретін өзендердің бірі. Оның жалпы ауданы 79.000 шаршы километр, ұзындығы 370 шақырым, ені 60 шақырымға дейін жетеді, тереңдігі 60 метрге дейін келеді. Солтүстік бөлік жағалары биік, ал оңтүстік жағалары жазықты. Өзен қазан айы мен маусым айы аралығында мұз басып қатып жатады. Аляска өзені үшін маңызы зор өзеннің бірі Юкон. Ол да Маккензи сияқты жартасты таулардан басталады. Юкон үстірті арқылы ағып өтеді. Юконның ұзындығы 3180 шақырым, бассейннің аумағы 855.000 шаршы шақырым. Өзен негізінен еріген қар суымен қоректенеді. Суының ең мол болатын кезі маусым айы болып есептелінеді. Содан кейін су деңгейі едәуір төмендейді. Өйткені өзеннің бассейн аймағында жауын-шашынның мөлшері өте аз түседі. Тынық мұхиты өзендері алабына мысалы ретінде Колорадо өзенін айтуға болады. Колорадо жартасты таулардан басталынады, негізінен шөлейт және шөлді аудандарды басып өтіп ағады. Бұның өзі Колорадо ең басты қореген жартасты таулардағы биік шыңдарда жауатын жаңбыр мен қар суынан алады дегенді білдіреді. Суының ең көп болатын кезі маусым айы. Өзеннің ортасы ағысындағы ағын су мөлшері секундына 508 текше метрге тең. Колорадо бассейнінің жалпы ауданы 629.100 шаршы шақырымды құрайды. Өзендегі су шығыны құрғақшылық кезінде 570 метр куб секунд, қатты жауын-шашын кезінде 128.000 метр куб секундқа дейін ауытқып отырады. Колумбия өзені солтүстік Американың солтүстік батысында орналасқан өзен болып есептелінеді. Колумбия батыс жартышардағы Тынық мұхитына құятын ең суы мол өзен болып есептелінеді. Орташа жылдық су шығыны 7500 метр куб секунд. Өзеннің ұзындығы 2250 шақырым, бассейн ауданы 668.217 шаршы шақырым. Оның 15% Канада территориясында орналасқан. Өзен бастауын жартасты таулардан 800 метр биіктіктен алып ағады. Солтүстік Америка көлдеріне келетін болсақ, көлдер негізінен алғанда материктің солтүстік жартысында Канада кристалды қалқаны мен оның шекарасы аймағында шоғырланған. Канада қалқанының шет аймақтарында Үлкен Аюлы көлі, Үлкен Еріксіздер көлі, Атабаск көлі, Виннипег және Виннипегосис, Орманды көл, Нипего көлдер, сондай-ақ ұлы көлдер алабының тобын айтуға болады. Материктің солтүстік шығысында Әулие Лаврентий өзені арқылы Атлант мұхитымен жалғасып жатқан көлдер ұлы көлдер деп аталынады. Ол бірнеше ірі көлдерден жоғарғы көл, Гурон көлі, Мичиган көлі, Эри көлі, Онтарио көлі мен көптеген шағын көлдерді қамтиды. Олардың бәрі бір-бірімен өзара жалғасып, жалпы аумағы 246.050 шаршы шақырымды құрайды. Дүние жүзіндегі ең үлкен тұщы сулы біртұтас су бассейні осы жерде орналасқан. Жоғарғы көл өзінің көлемі жағынан дүние жүзіндегі тұщы сулы көлдердің ең үлкені болып есептелінеді. Оның суы айдыны 82.414 шаршы шақырым, ең терең жері 393 метр. Ұлы көлдер олар саты тәрізді баспалдақты сияқты орналасқан. Ол ең жоғары жатқан жоғарғы көлдің бастап төмендей береді. Жоғарғы көл қысқа болса да, енді өзен арқылы Гурон көліменен жалғасады. Гурон көлі Олы көлдер жүйесіндегі аумағы бойынша екінші орын алатын көл. Оның жалпы аумағы 59,8 мың шаршы шақырым, ең терең жері 208 метр. Су жинау алабының көлемі 3580 текше километр. Солтүстігінде және батысында Сент-Мерс өзені, Су Сент-Мари каналы арқылы жоғары көл мен Маккено бұғасы арқылы Мичиган көлімен, оңтүстігінде Сент-Клер өзені мен Детройт өзені арқылы Эри көлімен жалғасып жатыр. Гурон көлінде көптеген ұсақ салалары бар. Одан Сент-Клер өзені ағып шығады. Солтүстік жағалаулары қатпарлы, биік, оңтүстігі жазықты болып келетін көл. Эри көлі Гурон және Онтарио көлдерінің аралығында теңіз деңгейінен 170 метр биіктікте орналасқан көл. Солтүстік жағалауы Канадаға, оңтүстігі ақш-қа қарай, жалпы аумағы 25,7 мың шаршы шақырым, аумағы жөнінен дүние жүзінде 13-ші орын алатын көл. Тереңдігі 64 метрге дейін жетеді. Су деңгейі жазда көтеріледі, қаңтар-ақпан айларында төмендейді. Су айдынының абсолюттік деңгейі 173,8 метр. Су температурасы қыста 0,2 градус Цельсия, жазды күні 24 градус Цельсияға дейін жетеді. Эриге Детройт өзені құйып, Ниагара өзені ағып шығады. Өзен арналары кеме қатынасы үшін қолайлы. Сент-Клер өзені арқылы Гурон көлі мен Ниагара және Уэлленд каналы арқылы
Онтарио көлімен жалғасқан. Эри канал жүйесі Гудзон өзенімен жалғастырады. Эри көліне құятын өзендер: Детройт, Грант, Райзинг, Гурон, Моми, Сандасский, Куаяқ. Онтарио көлінен Ниагара өзені құяды, ал Аули Лавренти өзені ағып шығады. Каналдар арқылы Эри көлімен Гудзон өзенімен жалғасады. Көл акваториясында қалыпты үңгір-тау жазықтарына жататын әйгілі саусақ көлдері жатады. Ұзындығы 311 шақырым, ені 85 шақырым, жалпы ауданы 19,5 мың шаршы шақырым. Көл аумағы жөнінен дүниежүзі бойынша 14-ші орында. Теңіз деңгейінен биіктігі 75 метр, орташа тереңдігі 86 метр, ең терең жері 244 метр. Көлде кеме қатынасы жақсы дамыған. Жағалық сызығының ұзындығы 1146 шақырымды құрайды. Эри көлі мен Онтарио көлінің деңгейлерінде үлкен айырмашылық салдарынан оларды жалғастыратын Ниагара өзені тік кемерлерден құлап ағып, дүние жүзіндегі әйгілі Ниагара сарқырамасын жасайды. Ниагара сарқырамасы ені 1200 метр, биіктігі 51 метр. Бұл сарқыраманың атауы жергілікті үндістердің тілінде гүрілдеуік су деп мағына береді. Шындығында да судың гүрілі 25 шақырым қашықтықтан да естіледі. Бұл сарқыраманың ғаламат көрінісін жасауға жер шарының түкпір-түкпірінен жыл сайын миллиондаған туристер келіп жатыр. Мичиган көлі ұлы көлдер жүйесінің кезекті көлі. Мичиган үнді тілінен аударғанда үлкен көл деген мағына береді. Көлдің теңіз деңгейінен биіктігі 177 метр, жалпы аумағы 58 мың шаршы шақырым, ең терең жері 280 метр. Су жинау алабының көлемі 4680 текше шақырым. Гурон көлімен қысқа ұзындығы 3 шақырым болатын Макено бұғазы арқылы жалғасады. Тектоникалық көлдер мұз тас су желісі қалыптасуына күшті ықпал етті. Жалпы су айдыны бірнеше ондаған мың шаршы шақырым болатын көлдерді үлкен аюлы, үлкен еріксіздер, Атабаска, Бұғылы көл, Виннипег тағы басқалары Лавренти үстіртінің батысынан да оңтүстігінен де қоршап жатыр. Үлкен еріксіздер көлді Канаданың солтүстік батысындағы аумағы жөнінен екінші орын алатын көл. Сонымен қатар солтүстік Американың ең терең көл, тереңдігі 614 метр, дүниежүзі бойынша көлемі жөнінен 9-шы орын алады. Ұзындығы 480 шақырым, ені 109 шақырым, жалпы ауданы 27200 шаршы шақырым. Су жинау алабының көлемі 2090 текше шақырым болып есептеледі. Үлкен аюлы көлі солтүстік Америкадағы ауданы жөнінен 4-ші, дүние жүзіндегі 8-ші орындағы ірі ішкі алап көлі болып есептелінеді. Теңіз деңгейінен 186 метр биіктікте орналасқан. Көлден үлкен аюлы өзені, Маккензи өзендері ағып шығады. Көлдің ұзындығы 280 шақырым, ауданы 30 мың километр квадрат. Тереңдігі 130 метрге дейін жетеді. Көлдің суы тұнық, жасыл түсті болып келеді. Виннипег көлі Канадада орналасқан, көлемі бойынша 5-ші, дүниежүзі бойынша 12-ші орын алатын тұщы сулы көл. Көлдің салыстырмалы түрде орташа тереңдігі 12 метр шамасында, ауданы 23290 шаршы шақырым. Су жинау алабының көлемі 984200 текше шақырым болып есептеледі. Көл созылыңқы формаға ие, оңтүстіктен солтүстікке дейін 416 шақырымға созылып жатыр. Көлде көптеген тұрғылықты халқы жоқ аралдар көп. Көлге солтүстік шығысында Виннипег өзені, оңтүстігінде Ред Ривер өзені, батысынан Дюфин және Саскачеван өзендері келіп құяды. Виннипег көлі Гудзон шығанағы мен Нельсон өзені арқылы жалғасып жатыр. Ішкі тұйғалап көлдері үлкен тұзды көл. 1280 метр биіктікте орналасқан реликтік көл болып есептелінеді. Бұл ежелгі Бонневиль көлінің қалдығы деп саналады. Үлкен тұзды көл көлемі жөнінен дүние жүзінде 37-ші орын алады және Миссисипи өзенінің батысындағы ең ірі көл болып есептелінеді. Ағынсыз көл, батыс бөлігінде тұрғынсыз шөлмен шектеседі. Көл ауданы әр жылда әрқалай өзгереді. Ең терең жері 15 метр. Көлдің тұздылығы 137 промилльден жоғары су деңгейлерінде 300 промилльге дейін жетеді. Тұздылығы көлден ағып шығатын өзендердің болмауымен байланысты. Ал оған құятын өзендердің тұздары осы көлге жинақталады. Солтүстік Америка жағалауларында мұхиттар, шығанақтар, теңіздер, бұғаздар өте көп. Сондықтан оның жаңағы үш мұхиттың Атлант, солтүстік мұзды мұхит, Тынық мұхит суы шайып жатқандықтан материктің шығыс және солтүстік жағалауларын теңіздер ішкерлеп кіріп, күшті бөлшектеп жіберген. Оның батыс жағалауы едәуір аз тілімденген. Солтүстік Американың оңтүстік шығыс жағалауының суы терең екі бассейн, Мексика шығанағы мен Кариб теңізі бар. Мұхиттан Флорида, Юкатан түбектері мен аралдар арқылы өз алдарына оқшауланған
қоршалып жатқан Мексика шығанағы сонау мезозой заманында пайда болған орасан зор шұңғыма. Оның орталық бөліктерінің тереңдігі 4000 метрден асады. Гудзон шығанағы солтүстік мұзды мұхит бөлігі болып есептенеді. Шығысында Атлант мұхитымен шектесіп жатыр. Оңтүстігінде Джеймс шығанағын түзеді. Шығанақтың жалпы ауданы 819 мың шаршы шақырым. Орташа тереңдігі 112 метр. Ең терең жері 301 метр. Гудзон шығанағында су жинау алабының орташа көлемі 92 мың текше шақырым. Климаты арктикалық. Қыс кезінде ауа температурасы орташа -22 градус Цельсийдан -31 градус Цельсийге дейін ауытқиды. Ал жаз уақытында солтүстігінде +5 градус Цельсий, оңтүстігінде +15 градус Цельсийге дейін жетеді. Қазан мен шілде айлары аралығында оны мұз басып жатады. Су тасқындарының орташа тәуліктік биіктігі 7,9 метрге дейін жетеді. Бафорт теңізі. Солтүстік мұзды мұхит теңізі. Батысында Баффин жері, шығысында Гренландия, солтүстігінде Эльсмир аралдарымен шектелінеді. Атлант мұхиты мен Дэвис бұғазы және солтүстік мұзды мұхит пен Нерс бұғаздар тобымен жалғасады. Теңіз солтүстіктен оңтүстікке дейін 1130 шақырымға созылып жатыр. Теңіз ауданы шамамен 450 мың шаршы шақырым. Орташа тереңдік жері 1000 метр, ең терең жері 4683 метр. Теңіз атауы британдық гидрограф және адмирал сэр Фрэнсис Бафорттың құрметіне аталынған. Чукот теңізі Азия және Солтүстік Америка және солтүстік мұзды мұхит пен Тынық мұхиты аралығында орналасқан. Оның климатын және гидрографиялық режимін анықтайды. Чукот түбегінің және Алясканың солтүстік батыс бөлігін шайып жатыр. Ауданы 582 мың шаршы шақырым. Кей деректер бойынша 587,1 мың шаршы шақырым. Су жинау алабы 45,4 мың шаршы шақырым. Орташа тереңдігі 77 метр. Теңіз түбі 56%, тереңдігі 50 метрге дейінгі 6% 100 метрден асатын аумақтардан тұрады. Солтүстігінде тереңдігі 200 метрге дейін, ең терең жері 1256 метр. Жағалаулары таулы, кей жерлерінде лагуналы еріні болып есептенеді. Беринг бұғазы Азияның ең шығыс нүктесі мен солтүстік Американың батыс шеткі нүктесі араласып орналасқан бұғаз. Ұзындығы 96 шақырым, ені 35-86 шақырым. Ең терең жерінің тереңдігі 36 метр. Бұғаз солтүстік мұзды мұхит пен Тынық мұхитын жалғастырып жатыр. Бұғазды 1728 жылы кесіп өткен Ресей теңіз саяхатшысы құрметіне